Бүгін мен Сарайшық мемлекеттік мұражайына келіп өте қуанып отырмын. Менің атым Нұршат Нұраджи. Мен Америкада жүргеніме 21 жыл болды. Америка гражданымын. Америкада үйім Нью-Йорк қаласында тұрады. Өзім Тексас университетінің профессоры болып, қазір Назарбаев университетіне келіп профессор болып жұмыс міндетін атқарып отырмын. Бүгін осы сәті түсіп, Сарайшық мұражайына келіп, осы өзімнің аталарымыздың, тегіміздің тарихы біліп қуанып отырмын. Біздің осынша жатқан мәдениеттің бар екендігін, тарихымыздың зор екенін көріп қуанып отырмын. Енді осы тарихта тіпті ашылып, осы мұражай тіпті кеңеюіне тілектестік білдіремін. Рахмет.